Сайлаудан сайлауға дейін. Жаңа Қазақстанды құру жолы осылай саяси таңдау жасаумен жалғасып жатыр. Осы аптада парламенттің жоғары палатасы жартылай жаңарды. Бірі орнын босатты, бірі қайта тағайындалды, енді бірі төменгі палатадан жоғарыға өтті. Осымен сенат жасақталып бітті. Бейсенбіде мемлекет басшысы сол жаңарған сенаттың отырысына өзі қатысып сөз сөйледі. Екі қайтара сенат спикері болған Қасым Жомарт Тоқаев үшін бұл заң шығарушы органның орны бөлек. Президенттің пайымынша палата өз жұмысын абыроймен атқарып келеді. Сенаторлар алдында мемлекет басшысы жоғары палата төрағасының жаңа кандидатурасын ұсынды. Бұл түптеп келгенде елдің саяси өмірі болашағы үшін аса маңызды шешім еді. Себебі конституция бойынша әлдеқандай себептермен президент қызметін тоқтатса, жоғары билік сенат төрағасының қолына өтеді. Яғни жалпақ тілмен айтсақ, ел ішіндегі екінші адам деген сөз. Сонымен президент ұсынған кандидатура сенаттың бұрынғы төрағасы Мәулен Әшімбаев болатын. Жасырын дауыс беру нәтижесінде ол сенат спикері болып қайта сайланды. Әшімбаев бұл қызметке 2020 жылдың мамырында келген болатын. Сенат тізгінін қайтара қолға алған Мәулет Сағатханұлы бүгін 52 жасқа толып отыр. Құттықтаймыз. Айта кетейік, осы сейсенбіде мемлекет басшысы сенаттағы 13 депутаттың өкілеттігін мерзімінен бұрын тоқтатты. Олардың арасында Мұхтар Құл-Мұхаммед, Талғат Мұсабаев, Дана Нұржігіт бар. Ал президент тағайындаған 10 сенатордың арасындағы жаңа есімдердің бірі еліміздің жоғарғы сотын 5 жыл бойы басқарған Жақып Асанов. Ол сенат төрағасының орынбасары орынтағына отырды. Президент тағайындаған 10 сенатордың 5-еуі Қазақстан халқы ассамблеясынан болатын. Осылайша төменгі палатадағы 9 орын босады. Жалпы жоғары палата депутаттарының өкілеттік мерзімі 6 жыл екенін ескерсек, оның тең жартысы әр 3 жыл сайын қайта сайланып отырады. Осы тәртіппен қаңтардың ортасында ғана сенаттың 20 депутаты сайланғанын білесіздер. Мінекей осылай жаңарған жоғары палата алдында жаңа міндеттер тұр. Оның үстіне енді алдағы 2 жылда 2 айда жоғары палатаның бұл депутаттары мәжілісмендердің міндетін де қоса атқарады. Сайланған сенат, қамданған мәжіліс жайында Құралай Жұмаханқызы жалғастырсын. 20-сы сайланды, 10-ы тағайындалды. Осымен жоғары палата жасақталып бітті. Сенат 80% жаңарды деп мәлімдеді орталық сайлау комиссиясы. Сенаторлардың орташа жасы 53. Су жаңа сенаторларды күтіп тұрған жұмыс көп. Алдағы 2 айда тұтас парламенттің жүгі осы жоғары палатаға жүктелмек. Бұл палата мемлекеттік басқару саласында айрықша рөл атқарады. Оған конституцияға сәйкес маңызды міндеттер жүктелген. Заң шығару қызметін сапалы атқару үшін барлық жағдай жасалған. Ескіде жаңа төраға Мәулен Әшімбаев, оның орынбасары жалпақ жұртқа жоғары сот төрағасы ретінде танылып келген Жақып Асанов. Екеуінде президент өзі тағайындады. Президент тағайындаған 10 сенатордың 5-еуі Қазақстан халқы ассамблеясынан. Соның бірі экс-мәжілісмен Геннадий Шиповский. 2 шақырылымда төменгі палата депутаты болған ол халықпен әлеуметтік желі арқылы байланыс жасап отырмақ. Әлеуметтік желі білесіз өте жақсы құрал. Жеке кабинетінде отырған кезде бір бос уақыт болған кезде бір жарты сағат 45 минут прямой эфирге кісілермен сөйлесетін тұғым. Сонда астында комментарий жазады, кісілер қаншама өзінің комментарийін қалдырады, сұрақ қояды. Мен өзім байқап отырмын, WhatsApp-тан бастап TikTok-қа дейін. Осыған дейін төменгі палатада 9 орынды иемденіп келген ассамблеялықтардың ашықтығына қазір де күмәнмен қарайтын саясаттанушылар бар. К этому механизму тоже есть вопрос. Бұл механизм бойынша да көкейде сұрақтар бар. Ассамблеядан сайланатын депутаттар саны қысқарған шығар. Біз саяси этникалық мемлекет екенімізді де жақсы түсінемін. Бірақ әр әрекет ашық болу керек. Ассамблея атынан ұсынылатын депутаттар қандай талаппен өтіп жатқаны түсініксіз. Конституцияда парламент заң шығарушы және өкілді орган деп жазылған. Біздегі саяси партияларға сайлау таянған тұстағаны жан бітеді деп сынайтындар көп. Президенттің пайымынша бізге қазір сөзімен ісі қабысатын жауапкершілігі жоғары партиялар керек. Осы орайда елімізге жауапкершілігі жоғары партиялар қажет. Олар халықтың мүддесін тиімді қорғай білуге тиіс. Партиялар азаматтық қоғамның басты тірегі болу. Жұртшылықтың талап тілегіне жете мән беріп, жүйелі жұмыс жүргізу қажет. Жаңарған парламент қандай болуы керек? Саясаттанушы Қазбек Майгелдиновтың ойынша, біз соңғы уақытта жиі айтып жүрген ықпалды парламент халыққа жақындай түсуі қажет. Сол жағалауда ғана бой сағалап, заң шығару ендігі ескі әдіс.
депутаттардың бұл жерде әрдайым халықпен кездесуге мүдделі болу керек. Олар тек қана кабинетте ғана мәселе шешпеу керек. Қандай да бір мәселе туындаған кезде депутаттардың сол жерде болғаны абзал. Сол арқылы ғана депутаттар өздерінің электоратының алдында беделін көтере алады. Ал тек қана мәжіліс қабырғасында немесе мәслихат қабырғасында отырып заңнамаларды қабылдау деген бұл жалпы мына қоғам тарапынан оларға ешқандай да бір ұпай әкелмейтіні анық. Ал халықтың өзі не дейді? Қазақ ырымшыл халықпызға түбір жақсы болады шығар деп ойлаймыз. Депутаттардан шыншылдық күтеміз. Халыққа еңбегі сіңетін, халықтың қамын ойлайтын, отырып алып өзінің ақша істейтін депутаттың керек емес бізге. Енді әркім өзінің жұмысын істеп жатыр ғой. Бірақ енді халықтың көңілін табу өте қиын ғой. Ну конечно ждем перемены, хорошие перемены. Қоғам үлкен өзгерістерді, жақсы өзгерістерді қалайды. Ал алда мәжіліс пен мәслихат сайлауы. Партияларда қоғам белсенділері де мәжіліс сайлауына түсуге дайын отыр. Күнде бір мәлімдеме жасайды. Соған қарағанда алдағы сайлаудан тағы сол, біз жиі айтып жүрген саяси плюрализмнің реңкін көріп қалатын секілдіміз. Не де болса, алдағы екі айда елдің саяси өмірі жаңалыққа толы болады. Сайлаудың болғанынан боладысы қызық деген осы. Құралай Жұмахан, Қанат Әбілдин, жеті күн.